Бүгін Таразда облыстық тілдарын олимпиадасы өтті. Шараға үш тілді жетік меңгерген 18 және 22 жас аралығындағы жастар қатысты. Шарада мамандығына шұғылданатын ісіне қарамастан үш тілді меңгерген 8 үміткер бақ сынасты. Жарыста үш кезең бойынша олардың білімдері ескерілді. Сондай-ақ қатысушылар латын әліпбиі тәуелсіз ел ретіндегі еркін таңдауымыз тақырыбында эссе жазып, мәтінге қазақ, орыс, ағылшын тілдеріне леспе аударма жасады. Жалпы олимпиаданың басты мақсаты жастар арасында еліміздің мемлекеттік тіл саясатын жүзеге асыра отырып, тілді меңгеруге деген қызығушылығын ояту болып табылады дейді ұйымдастырушылар. Шара соңында жеңімпаздарға басқарма атынан арнайы бағалы сыйлықтармен дипломдар табыс етілді. Ал олимпиаданың жеңімпазы республикалық тілдарын байқауына Жамбыл облысының атынан қатысатын болады. Тілдарын олимпиадасының тапсырмаларында негізінен жастар арасында латын әліпбиіне, қазақ жазуын латын әліпбиіне көшіру мәселесін кеңінен насихаттау және жастардың оң көз қарасын қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылып отырғандықтан жалпы олимпиада тақырыптарына ұсынылған тақырыптар тапсырмалардың барлығы осы латын әліпбиіне көшу мәселесіне байланысты болып отыр.